Қазақстандық танымал спортшы Денис Теннің кісі қолынан қаза табуы қоғамда резонанс туғызды. Суық хабар тарай салысымен әлеуметтік желілерде марқұмның туыс туғанына көңіл айтып, биліктен қылмысқа кінәлілерді тауып, жазаға тартуды талап еткен қолданушылар жазбалары толассыз жарияланып жатты. Сидней олимпиадасында 20 жасында алтыннан алқа тағып, ел мәртебесін аспандатқан бокс жеңімпазы, ғажайып спортшы Бекзат Саттарханов жарқыра баққан құйрықты жұлдыздай 2000-ші жылғы желтоқсанның 31-ші күні көлік апатынан қаза тапты. Көз дейді ме, сөз дейді ме? Әлде жазмыштан озмыш жоқ па? Өздерің болсаң жанымда, ерсе жомарт еңселі, қарттарым аман саумысың. Бүгінде тастанды бала емес, тастанды қарттар көбегейін білесі бе? Тұлпар десе, ішкен асын жерге қояр қазақ бұл, атадан қалған ат белгілік өнеріне жетерлік не бар? Жазмыштан озмыш жоқ. Десекте қасақана әрекет пе, әлде жұмбақ өлім бе? Біздің тұрақты сарапшымыз бұл туралы не ойда екен? Білейік, Мұрат аға. Қарттар үйлер деген Қазақстанда біздің елімізде болған бұл масқара, ұят нәрсе. Ақылға сиыспайтын нәрсе, намысқа тиетін нәрсе. Вот өкінішке орай, енді мен үміттенемін, енді 5-6 жылдан кейін бүкіл осы қарт үйлер Қазақстанды жабылады деп үміттенемін. Қарттар үйі жоқ болсын. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламада өлім де болады, кездейсоқтық та болады. Вы понимаете, загадочная смерть существует. Көз түйені қазанға, батырды қабірге түсіреттейді қазақ. Смерть она бывает одна, она идет от Бога. До сих пор ведь ученые не знают, в чем причина, как, каким образом функционирует этот механизм предсказания. Таланты шартарапқа тарап, өмірі өрлеген тұста тағдырлар неге қыршыннан қиылды деген сұрақтар әлі күнге дейін мазалауда. Енді ол өмірде неше түрлі болады ғой енді. Өлім де болады, кездейсоқтық та болады. Ондай жазым болмаса, Бекзат та қайтыс болмас еді. Ол жастық шақ, бір сағат, бір жарым сағат қалған кезде 200 километр жаңа жылдың алдында сол жаңағы Түркістаннан Шымкентте екі ортаға соншама қыстың күні ғой енді жаңа жылдың алдында бір сағат қалған кезде бір жарым сағат қалған кезде жаңағыдай шығып соған жетемін деп соншалықты жаңағы машинамен қатты жүру деген әрине оңай емес. Мен қайтыс болған жерін көрдім бәрін, бірақ енді сол жолдың былай бұрылма жері ғой енді, сол жерде аунап кеткен машина. Вы понимаете, загадочная смерть существует, в том плане существует, что иногда бывает у человека вещи сны. Приходят его предки и предупреждают, да, что вот, не дай бог, там человек может попасть в аварию, он может увидеть, например, если человек видит во сне дом деревянный, это значит, что человек уже готовится к смерти. Да. Или, например, человек видит лодку, что он плывет в лодке, это тоже означает, что в ближайшее время у этого человека может произойти какое-то несчастье, кончина жизни. Это и есть предупреждение. Расмен спортшылардың тағдырында тылсым құпия болғаны ма? Көз түйені қазанға, батырды қабірге түсіреттейді қазақ. Осы аталы сөздің астары осында мекен. Смерть она бывает одна, она идет от Бога. Если только смертельную порчу не делают, когда колдуют и наколдовали, как говорится, очень жалко, что умер у Клары Кузембаева сын Руслан. Я не считаю, что это была обычная смерть. Это как раз загадочная смерть. Называется «наколдовались». Потому что многие люди на все глаза закрыли сейчас. Я как смотрю сейчас, люди бывают такие злые, что приходят с такими запросами, что я им сижу их и уговариваю, не надо такими злыми быть. Деньги – это не все в нашей жизни. Адамзат баласы мәңгілік өмір сүрудің немесе өмірін ұзартудың жолдарын ғасырлар бойы іздеп келді. Ежелгі және орта ғасыр ғалымдары ұзақ өмір сүрудің ғажайып қоспа түрлерін жасаған. Жарғанаттың кеткен етінің ұнтағы мен және жас қыздардың көз жасын денеге жағу сияқты амалдарға барды.
кейбір деректерге сүйенсек, сол тұмбалардың кейбірі тамаша нәтижелер беріп тұрмыз. Мәңгілік өмір сүрудің тұмбасы жайлы дәйекті деректер біздің эрамызға дейінгі алғашқы мыңжылдықта Қытай қол жазбаларынан табылған. Астрологтар да айтады, өлімді де алдауға болады, өлімді де күттіріп қойға болады дейді. Егер өмірге құштар болсаңыз, өлімді де уақытын создыруға болады. Ал өлімге асығатын адамдар бар, жаңағыдай белгілі бір цифрлар бар, оған жауап береді. Қорқпайтын, үнемі өлімен ойнайтын, сондай экстремалдық случайлар оларды қызықтыратын адамдар сондай өлімге жиі барады деп ойлаймын. До сих пор ведь ученые не знают, в чем причина, как, каким образом функционирует этот механизм предсказания, можно ли действительно обращать на него внимание. Вот. Если смотреть на это с религиозной точки зрения, то смерть каждого предопределена. Каждый человек с рождения имеет не только день своего рождения, но и день смерти, который прописан Всевышним. Ата аңызға айналған Брюс Лидің де өлімі бүкіл әлем жұртшылығын дүр сілкіндірді. Ол 1973 жылы 20 шілде күні Гонконгта көз жұмды. Дүние салғаннан кейін өліміне байланысты түрлі сыбыстар шықты. Басты ақпарат бойынша киноға түсу сәтінде дәрі, яғни аспирин ішкен тұлға кейіннен есінен танып, орнынан тұра алмай көз жұмған. Бірақ бұл бір қорытынды ғана. Оны біреулер өзге бір шығыс жекпе-жегінің шеберінің қолынан қаза тапқан деп айтады. Вы знаете, когда человек говорит, мне хотя бы до 40 лет жить, он сам себя как бы приговаривает, да? Мне нужен 40 лет, все, человек умирает. Я как-то давала в одном из интервью, что мы идем в долголетию. Ну почему у нас молодежь умирает? Почему все живут так, это, как говорится, от времени ко времени? Ну вот эти игроманы, наверное, и так далее, и так далее. У нас скоро будет, наверное, очень много смертей, потому что чем платить-то? Ал Денис Тен қаланың қақ ортасында кісі қолынан бақилық болған еді. Понимаете, этого человека просто была очень большая зависть. Из-за этого у него была внезапная смерть. Хотя ему дорога была закрыта в иной мир. Он не ушел своей смертью, понимаете? Этому человеку очень была сильная зависть. Вот человек, есть одна хорошая сторона, есть одна плохая. Но в основном люди сейчас ушли в плохую сторону. Он өлімді ойлаған жоқ. Ол жағаға бір машинасын, бір терезесін алып кеткен үшін жүгіріп соның артынан жүгірмесе де сабыр сақтасы болар еді ғой. Бірақ оны ешкім жастық шақ қой енді. Жүгіріп кетті, пышақты алды, сонан бір аяғына қан тоқтамады, қайтара қайтыс болды. Из-за какого-то зеркала? Это о чем говорит? То есть это вор, уже привыкший совершить такое преступление. То есть он ворует что-то, на этом наживается и живет. А ему не было стыдно? А его родителям, значит, родители поощряли. Родители должны были давным-давно сказать, стоп, что ты делаешь? Надо было с детства, когда он принес, допустим, копейку где-то откуда принес, надо было родителям в это время сказать, балам, стоп, нельзя такое делать. Дома престарелых, я считаю, это, конечно же, позор нашего времени. Қандай ағашты құртқың келсе, тамырына балта шап. Бұл Алматы қаласындағы ардагерлер үйі. Валерия апа бұл жерге өз еркімен келген жоқ. У меня трое детей. И всем троим ей не нужна. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қариясын қаңғыртпаған, жетімін жылатпаған қазақтың жерінде бұрын соңды ел құлағы естімеген қарттар үйлері пайда болғалы қашан. Бұл тәрбиенің ақсап ұл қыздың бетімен кеткені ме, әлде не қойыңды, не шайыңды ұқпайтын ұрпақтың көбейіп, қоғамның азғаны ма? Қарттарымызға қазынаның үйінде емес, өз төрінде болмағаны қалай? Неге қазақтың қариясы қамсыз қарттықты қара шаңырағынан емес, үкіметтің үйінен іздеп кетті? Дома престарелых, я считаю, это, конечно же, позор нашего времени. Особенно, вы знаете, вот у казахов это было вообще, считалось, это был нонсенс, когда, чтобы дети отдавали своих родителей в дома престарелых. Қазір біз тамырымызға балта шабылып жатқан ұлтпыз. Қандай ағашты құртқың келсе, тамырына балта шап.
мынандай бір совет өкіметінің кезінде біреуді үйреткен, бір ағашты кесуге тыйым салады да, мысалы айтады, оны бәленбай, бәленбай, жерден рұқсат алу керексің. Егер ана ағаш өнбей қалсын десең, оған кәдімгі керосин, не бензин құю керек екен де, тамырын улау керек екен. Болмаса тамырына балта шабылғаннан кейін ол қорек алмайды. Қорек алмағаннан кейін өледі. Бұл Алматы қаласындағы ардагерлер үйі. Валерия апа бұл жерге өз еркімен келген жоқ. Бала мен келіннің көңіліне жақпай, қара шаңырағына сыймай кеткен деседі. Сырт көзге қарт көңілі қамсыз. Жылы төсек дайын ас, әңгіме түкен құратын да адам жоқ емес. Десе де көзінде бір мұң бар. У меня трое детей. И всем троим ей не нужно. У меня две девочки, один мальчик. Девочка одна в Москве. Вот, ей 50 лет уже. Вот. А мальчик последний. Тоже 43 года. 43 года ума нет. Ну, это так, что всю жизнь, как сказать, можно сказать, под каблуком жил уж он. У первой жены жил под каблуком. Ну, та хоть была простая женщина. Мне ее очень жалко, она умерла очень рано, в 37 лет. Он с ней познакомился в ноябре месяце. Вот съездили они туда 3 января, 19 января у них была свадьба. Вот, и все, мы на свадьбе не были с детьми, мы дома были. И с того дня сына как подменили. Эта жена, она взяла все в свои руки. Ал енді әйелінің туфлиінің астына кіріп кетті, бітті ол өмір бойы сен одан шыға алмайсың. Қабағыңды бір шытып, сен кімге сөйлеп отырсың деші, бітті. Ары болмаса айналайын бар ала, мен өмір бойым, мен туған ата-аналарыммен қаламын десең қайда кетті. Бірінші түскеннен бастап келінді құрметтетіп үйретуіңіз керек. Оған да ата-ана өзіне таңдау жасау керек деп ойлаймын. Ұрпағына саналы түрде тәрбие берсе, ұрпағы өзіне де сондай жар таңдайтын еді деп ойлаймын. Бүгінде қарттардың панасына айналған мұндай орындар өткен ғасырдың 50-60 жылдары еңбекке жарамсыз. Қамқорсыз қалған жандарға арналып салына бастаған екен. Уақыт өте келе, бұл үйлерге бала шағасына керексіз болып қалған қариялар да қабылдана бастады. Бала бақша сияқты бір сондай ортаға айландырып алғанын көрдім мен. Ең дұрысы қарттар үйін жабу керек. Каким образом попадают, у которых есть дети? Дети просто-напросто оставляют их здесь, а сами уезжают за границу. Қарттар үйі болмасын деген мнение менде жоқ. Өткені тағдыр әртүрлі. Қазіргі заманда действительно қараусыз қалған, жаңағы көмексіз қалған үлкен кісілер қарттар үйі болмаса қайда барады? Бүгінде еліміз бойынша қарттар мен мүгедектерге арналған интернат үйлердің саны 87-ге жеткен екен. 30 мыңнан астам шарасыз күйде осы үйлерді паналап отыр. Солтүстік Қазақстан облысының өзінде 2 бірдей интернат жұмыс істеп тұр. Шығыс Қазақстан мен Қостанай облыстары қарттар үйінің саны бойынша алдыңғы орында. Неге шығыс және батыс өңірлер көштің басында? Қазақы салт сана мен тәрбиелену баланың ата-анаға деген құрметіне қаншалықты әсер етеді? Ата-ана алдындағы парызын қаншалықты сезіндіреді? Енді Совет үкіметі мына тарих сахнасына кеткеннен кейін біздің шекарамыз мүлде идеологиялық, біздің кеңістігіміз бос қалды да, бірден батыстан келе бастады. Түрлі-түрлі құндылықтар терезе ашық болғаннан кейін терезе таза ауамен бірге шыбын шіркей шаң тозаң да кіреді ғой. Өзің үшін өмір сүру, үлкендерге анша мойын сұнбау дегенде, соңғы шығыстан, араб елдерінен көптеген құндылықтар келе бастады. Осы құндылықтар келгеннен кейін біздің тамырымызға балта шабылды. По национальности тоже очень разные. Есть и казахи, и русские, и украинцы, и другие виды. Да, средний возраст наших проживающих – это 85 лет. Біз балаларымызды көбінде әке тәрбиелемей, кафе тәрбиелеп, шеше тәрбиелемей, көше тәрбиелеп жатқандықтан, біз өз баламыздың тәрбиесіне өзіміз еге боламай қап жатқандықтан, баламыз біз ойламаған қадамдарға барып жатыр. Ну, как вот он сказал, собирай вещи, сели завтракать утром, сели завтракать, это было 22 апреля, это мне дата запомнилась, у меня, во-первых, муж умер 22 апреля, и они 22 апреля. Из-за того, что у меня денег не было,
они уже здесь стали всякие такие козни строить. Вот. А козни были из-за чего? Одежда мне не нужна была, ничего, у меня все было. А мне надо было лекарство. А лекарство в пределах где-то 15 тысяч обходилось. Ну вот, она стала возмущаться, что денег нет. Выхожу, он мне сказал, деньги положишь на стол, тогда будешь завтракать, тогда будешь кушать. Я стараюсь сейчас забыть это все, уже 4 года. Бұл деген ең төменгі деңгейге түскен масқара. Жаңа бумерант деген бар. Сондай ата-анасын қарттар үйіне өткізген балалардың да өмірі сондай өмірге тап болады. Алматы қаласының төрінен орын тепкен ардагерлер үйінде жағдай жаман емес. 2001 жылы бой көтерген бұл ғимараттың іші бүгінгі заман талабына сай жарақтандырылған. Все кабинеты оснащены нужным оборудованием, инвентарем. Как видите, зимний сад имеется, где сами бабушки и дедушки могут ухаживать за цветами, что полезно для их же здоровья. Занимаются трудотерапией. Десе де ардагерлер үйінде тұрақтап қалған Валерия апа баласына тәрбие беруде қай жерден кілтипан кеткеніне бас қатырғысы келмейді. Тағдырдың жазғаны, көрерімді көрдім, ендігі қызықты ұрпағым көрсе дейді ол. Конечно, сильно хочу увидеть внуков. Сильно. Что больше ничего. Только это хочу. Все. Себеп көп. Салдарда күрделі. Десе де дәл осы мәселені түпкілікті зерттеп зерделеп, түбіріне балта шабатын кез келді мекен. Кім білсін, тағдыр бар, жазмыш бар. Сол жерді паналап кетпеуді жазсын бізге. Жардамадан соң көретіндеріңіз. Жылқы ол біздің халықтың жаны. Қыранды қияғынан шыққан, жүйрікті келі көмбедегі тұрған тұяғынан танитыны қазақтың. Керемет. Атты жақсы көру керек, атпен сөйлесе білу керек. Енді біздің қазақтың тілі салты дәстүрінің бәрі мына мал шаруашылығына байланысты. Арнамыздан алыстамаңыздар. Біз қазақ, тегіміз түркі, түлігіміз жылқы деп өскен халықпыз. Оған күмән жоқ. Алталаштың арғы тегін жылқысыз елестету мүмкін емес. Аты да, заты да тарих сахнасына жылқымен шыққаны белгілі. Төрт түліктің төресін сонша қадірлеуіміздің себебі неде? Ең алғашқы жылқы қазақ жерінде пайда болды деген сөз қаншалықты рас. Дәл қазір. Айнада. Жылқы ол біздің халықтың жаны. Ұланғайыр атырапқа жылқының күшімен, найзаның күшімен ие болып қалғанымызда ақиқат. Ең алғашқы жылқы қазақ жерінде пайда болған деген рас па? Қазіргі таңда көп тарихшы және атбегі мамандар осы пікірді таратуда. Ол қаншалықты дәлелді әрі рас ақпарат. Атап айтқанда біздің қазанатымыз, қарабайыр тұлпарымызды қайда қалдырамыз? Осының тарихы жайында мамандар не дейді? Қамбарата жылқыны бағындырған еді дейді. Алғашқы аңызда жәңегі қамбар ата жылқыны бағындырды дейді. Қаражорға деген үлкен би бар. Сол жәңегі айғырды бағындырды дейді. Ол ос құрынса не болады, кісінесе не болады, жер тарпыса не болады, көзінен жасақса не болады, жусаса не болады, тұмсығын көтерсе не болады деген сол жылқының барлық тілін білді дейді. Күннің сәулесімен арқасына жел тиген жерге, жел тимеген немереге және қамбарата ер тоқым салып соған мінді дейді. Міне қазақ жеріндегі дәлел деген осы. Сондықтан қыранды қияғынан ұшқан, жүйрікті көмбедегі тұрған тұяғынан танитыны қазақтың. Керемет. Мынау осы ер тоқым бір 405 теңгенің ер тоқымдары. Бұл енді бір отырған қадан қайлы өзі.
атқа да жақсы. Осында ер тоқыммен жүгемен шыққан жақсы ғой. Аяғында етік бар. Жағы қазақи өзің арна етіктер жасабасы. Жылқы ерекше естімал. Олар оғырану кісінеу арқылы бір-бірін шақырат. Жақын тартат хабарласа. Осқыру жеру тарпу арқылы қауқ-қатерден сақтандырат. Қарсыластарына айбар көрсетет. Қасыну иіскеу арқылы туыстық қатынастар, үйірлік жақындықтарын анықтап, өз ара танысат. Түсінісіді жақындасып, достасат дейді аттегілер. Атты жақсы көру көрек, атпен сөйлесе білу көрек. Атты жақсы көру көрек қой, ең ғыланды. Атты жақсы көру көрек. Ал енді атты жақсы көрмей жаңындай. Мынау малды деретінде жаңында жай санайтын болсаң, ол ат жүгірмейді. Осы мен өзім таңертен шыққан кезде, осы емінің аттың, осы атқа келген кезде аттың маңдайын сипаймын. Мұндай сын айту, мұндай жылқыны тану, жылқымен жолдас болу, жылқыны қастерлеу, ердің қанаты жылқы дейтін сөздерін, жылқы туралы 400-дің үстінде мақал мәтел бар керемет айтылатын. Сондықтан оған ешқандай чек келтіріп, күмән келтіруге болмайды. Алғашқы жер бетіндегі жылқыны бағындырған қазақ деп кесіп айдаламыз. Жүрек жүрек мына тұлпар деп жатамыз. Сол үшін өзіміздің ішімізден көбінесе шықпайды, шетілден бәленбай жаға долларға сатып әкеліп жатамыз. Бірақ оның бәріміз үшін ол керегі бар ма, керегі жоқ па? Оның не керегі бар оның? Ол өзіміздің ішімізден сол қарабайыр жылқының ішінен шауып шыққан жылқыларды біз ұзаққа шабатын тек қана біздің ғана ол жылқылар. Біздің ғана жаға қарабайыр жылқыларымыз сондай ұзаққа шабатын да жаға бәйгенің алдын бермейтін де сол біздің өзіміздің тұқымды ішімізден шыққан жағы жылқыларымыз. Жоқ, біз қазір енді негізі дамып келетіріміз. Дамып келетіріміз, жылқыға бұрын қалай дайындау өрекен, онша қатты түсінетін адам аз болатын. Қазір деген көп адам. Қазір тренерлердің бәрі профессионал болды, жакерлердің бәрі профессионал болды. Қазір дамыған мемлекеттің қатарында жүрген адамыз біз негізінде. Мінсе көлігі, сойса соқымы болатын жылқыны табиғатына қарай пайдалана білген қазақ жылқыны үш топқа бөліп қараған. Бәйгеге қосатын жүйріктерін тұлпар, арғымақ, сайгүлікті бәлпеш деп ерекше күтімге алса, ал ауыр жүк артуға, ал шолға төзімді жылқыны қазанат деп атап, оны ерекше қадір тұтқан. Ал еті мен сүт үшін өсіретін қалған жылқылар жабы деп аталған. Осылардың әр қайсысын өз алдына баптаған. Малды баққаның, өзіңе бақты тапқаның деп. Сол үшін малға жақсы қарасақ, малды жақсы көрсек, мал бізге жаман нәрсе әкелмейді. Бабы келмеген жүйріктің бағы байланады. Ер қанаты ат деп, астындағы атын әспеттейтін қазақ оның ішінде бәйгеге қосар жылқыны жаратуға ерекше мән берген. Неге қазақ жылқы десе ішкен асын жерге қойып, елегізе елтіп отырады? Әлде бұл қанға сіңген қасиет пе? Оны қазақы психология деп айталамыз ба? Енді біздің қазақтың тілі салты дәстүрінің бәрі мына мал шаруашылығына байланысты. Сондықтан біз қалайда, мысалы, мал шаруашылығын осы қазақи біраз сақтау керек деп ойлаймын. Мысалы, Махамбеттің өлеңін қазір жастарға оқысаң, тереулатқа ел салмай, егеулі найзақ қол қолға алмай, еңкі-еңкі жер салмай, тебінгі терге тірімей, терлігі майда ерімей, темір қазық жастанбай деп айтса, мен қазір айтып едім, 90% жастар түсінбейді. Қазіргі кезде бәйге жасап, көкпар қуып, қақаку-сақаку шығатын заман емес. Шырылдап шегіртке, шырылдап жүріп ән салған, көгалды қуып гөл айттап, қызықпен жүріп жаздалған. Қазір күз келе жатыр, ары қарай қыс, бүкіл әлемдегі экономиканың қысы келе жатыр. Соған дайын болғымыз келсе, біз алаш ардақтылар айтқандай, Еуропаның ғылым мәдениетін күндіз түні көз ашпай, ұйықтамай, күлмей, ойнамай соны меңгеруіміз керек. Кінәліні тауып, жазасы берілсе де, ол адамды ешкім қайтып әкеле алмайды.
Бұл азаматтардың қазасын бүкіл ел зор күйзеліспен қабылдағаны рас. Танымал спорт жұлдыздары қамшының сабындай осындай қысқа ғұмыр кешті. Бұл оқиғалар қазақ елінің маңдайына сыймай кеткен дарынды жандардың тағдырының оңай болмасын тағы бір еске салды. Және де біз білмейтін қаншама азаматтарымыз осы тағдырды басынан өткеруде. Бұл тек білетініміз, ал білмейтініміз қанша. Ибрахим Құнанбайұлы айтқандай, қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түстау мұртың. Аман болай, бар болай.